Мебельдің қиыншылығы жоқ деп ойлаймын. Қолынан сәл ебі бар адам болатын болса. Қазір бізде минимальный заказ миллион болып тұр. Миллионнан төмен заказға қазір уже алмаймыз, потому что бізде үлгермей жатыр уже балдар соның өзінде. Сол кезде егер мен өзім істейтін болсам 200 мың теңге бағана үстіне табыс бар и 200 мың теңге жұмыс ақым бар. 400 мың теңге мен бір кухнядан табамын. Егер мен 4 заказ бітіре алсам, егер фасадты басқа бір жерге заказ беріп, не қылып, егер істейтін болсам, мен тағы да 200 мың теңге үстінен көремін. Сол кезде мен бір заказдан 400 мың теңге, 4 заказдан, получается, мен миллион 200 ба? Миллион 200 таба аламын. Бізде қазір данный момент 20-25 миллион оборот. Примерно 4-5 миллион теңге айына табыс табуға болады. Помощник болып шай істесе, негізі жақсы мебельші болып шығуға болады деп ойлаймын. Жақсы болмағанда да өзі жеке заказ қабылдайтындай дәрежеге жеткізуге болады. Значит, нерде клейде, шкуркаде, ағаштың өзі де бәрі, в общем, шетелден келеді ғой, шын. Шетелден келеді. Біз только бізде ештеңе өндірмейді. Иә, өндірмейміз. Біз тек қана мебель жинаймыз болды десе. Ассалаумағалейкум достар. Бүгін мебель саласын түсіруге келген едік. Жалпы корпусный мебель қанша айына табыс табуға білетін боласыздар. 1 миллион теңгенің жоғары табыс табуға болады ма? Жана қандай қиыншылықтар болатынын бүгін танысатын боласыздар. Бүгін кейіпкеріміз Айдар мырза, лидер комфорттың егесі. Жалпы Айеке, осы бизнеске қалай келдіңіз? Бұл салада жүргенімізге шамамен 16 жылдан асып кетті, парамен. Бұл салаға біз студент кезде келгем, 2006 жылы 2-ші курс оқып жүріп, мен дипломмен жазып жүрген кезде, тіс қайта уже бос болып жатқан кезде, мен мебель саласына келіп, мебель жинауды үйренгем ең бірінші. Сол кезде 70-80-90 мыңға дейін мен айлық алатын. Сол 2006 жылдың кезінде. Мен оқуды бітірдік, оқуды бітірген кезде біз научный работамен айналысқам негізі. Москваға барып қорғағамыз, патент алғамыз. И бітірген кезде бізде производственниктер келіп отырады, кейін шақырады жұмысқа. Сол шақырған кезде где-то 60 мың теңге айлыққа шақырды бізді жұмысқа. Соң ойланамда издевательство ғой бұл деп шын айтқанда. Мен мебельде түс қайта істеп 90 мың теңге табамын деймін. Ал оқуды бітіріп дипломмен жұмысқа кірсем 60 мың теңге айлық. Былай разницасын қараймыз, болмайды екен деді. Сонымен мебель саласына кеттік сол күйінде. ИП аштық, тендермен жұмыс істедік. Арасында болды 2 жыл үзіліс. Бір жақсы жұмысқа Қарағанды аэропортқа кеткем. Кейін қайту керек болды Шымкентке. Сонымен келіп қайттан ары қарай осы мебель саласында жүрміз ғой әліге дейін. Құрметті достар, 4 жыл оқып, жаңағыда 90 мың теңге алғанша, одан да 1 ай уақытыңызды кетіріп, нормальный 500-600 1 миллион теңге табысқа шығуға болатын құпиялармен бөлісіңіздер. Негізі мебельдің қиыншылықтары қандай айтып кетсеңіз? Мебельдің қиыншылығы жоқ деп ойлаймын. Қолынан сәл ебі бар адам болатын болса, мен өзім ученик болып кірдім, 1 күн істедім, 1 күннен кейін уже мен мастерге өткіздім. Неге өткен шұрып бұрай аласың, көрсеткен нәрсені істей аласың. Ол кезде станок жабыстырмайды, ненің бәрін қолмен үтікпен жабыстыратыныз, кромкалардың бәрін. Иә, сол үтікпен жабыстырып сөйтіп істейтініз. Қасында мастерім болатын. Бірінші заказдан сразу маған қарады, сен нормально істеп жатсың, сен 40% беремін деді. Вообще табыстан ше. Бір заказ өткіздік, одан кейін Айдар мен ұялып жатырмын саған 40 беруге, 50 беремін саған деді. Нормально жұмыс істеп жатсың дейді. Ондай кәдімгі мастерлер сияқты еді. Сразу 50-ге 50, екі мастер, екеуміз қосылып, кәдімгі сөйтіп жұмыс істеп кеттік та. Средний мебельдің қаншаға заказ аласыздар и максимальный? Қазір бізде минимальный заказ миллион болып тұр. Миллионнан төмен заказға қазір уже алмаймыз, потому что бізде үлгермей жатыр уже балдар соның өзінде. И минимальный срок қазір 45 күн болып жатыр. 1 миллион теңгеден таза маржа қанша алады? 1 миллионнан жұмыс ақысы бар, несін есептегенде 200 мың қалу керек. 200 мың теңге қалады. Иә. Соңында получается 20-25%. 20-25%. Егер өзіңіз жасайтын болсаңыз? Егер өзім жасайтын болсам. Енді не бар ғой? Мен уақытым 24 сағат қой. Маған не бөгені болады? Мен өзім мысалы. Мен өзім бастапқы егер жаңадан істеп жатса, мен 3 кухня бітіре аламын ақырында, миллионнан. Сол кезде егер мен өзім істейтін болсам, 200 мың теңге бағана үстіне табыс бар, и 200 мың теңге жұмыс ақым бар. 400 мың теңге мен бір кухнядан табамын.
егер мен 4 заказ бітіре алсам, егер фасадты басқа бір жерге заказ беріп не қылып, егер сөйтін болса, мен тағы да 200 мың теңге үстінен көремін. Сол кезде мен бір заказдан 400 мың теңге, 4 заказдан получается мен 1,2 миллион ба? 1,2 миллион таба аламын. 1 миллион теңге заказдан сонда 40% негізі маржасы 40%. Маржа 40% қалу керек. Егер жаңа командаға бөліп Егер шашып тастап, өзің істейтін болсаң, еңбегімен сондай примерно. Менде мастерлердің 20% төңірегінде алады. 40%, значит, пайдасы 40%. Жақсы, жалпы клиент сіздерге не арқылы келеді? Бізде Шымкент қаласы басқасын бөлек, Шымкент қаласында бізде сарафанный деген қатты жүреді. Мысалы, біреуге мебель істейсің, содан көреді, басқа адам келеді, солай келеді да. И және Instagram қазіргі ең не ахуалды неде, таргетпен Instagram арқылы. Бірақ мен көбінесе анализ жасаған кезде байқаймын, бізде сарафанныйдан более уровень жоғары клиенттер келеді екен да, а Instagramнан сәл төмендеу клиенттер келеді екен. Оның обработкасы бар, ол клиентпен сөйлесуің уақыт көбірек жоғалтады екенсің, оған готовый клиент, мысалы сарафанныйдан кейін ол жүдә оңай болады. Уже ол примерно не керегін біледі, біздің жұмысты көрген, уже качествоны біледі, ешқандай вопрос болмайды да, келеді. Бірақ ана үйдегідей примерно істеп бер дейді, сол вариантқа сен приложение жасайсың да уже. Мысалы ретінде мебельдің материалын есептеп бересіздер ғой. Мебель материалын есептеген кезде қосымша не сатасыздар? Или жаңағыдай процент қосып бересіздер ма? Жұмыс ақысын болмаса жаңағыдай осы ручка дегендей. Енді біз қанша қосатынымыз клиентке айтпаймыз, конечно, бізде определенная программа бар, вычитывать етеді. Мысалы, DSP-ның бағасы официально қазір рыночный цена қанша, соншада тұрады. Біз расходтарды жазамыз полный, и программа өзі үстіне надбавкасын қосып шығарып береді. 30%, 40% қосады да өзінің несін. Ол жерде балдардың жұмыс ақысы қосылады, газельдің транспорт нелері уже скрытый неде қосылады да. Оны біз клиентке айта алмаймыз да. Полностью не көрінеді таблицада, просто чисто расход көрінеді и сумма көрінеді. Негізі мынау мысалы ретінде фурнитура дейледі ғой, фурнитура сату арқылы бұдан да пайда табуға болады, дұрыс па? Әрине, фурнитураны тегін қоймайсың ғой. Фурнитураны ақшаға аласың, оны қоюына балдар жұмыс ақысын алады. Сол үшін фурнитураның бәріне бақыға қойылады. Және біз қазір соңғы неде, почти 1 жыл болды деймін, по-моему, тек блюмді қолданып жатырмық, австрийский фурнитура. Басқа фурнитураны вообще қолданып жатқан жоқпыз. Және өйткені біз уже сапаға жұмыс істеп жатырмық, и 3 жыл гарантия бар бізде мебельге. Оған қосымша жаңағыда газ оборудование болмаса, жаңағыда вытяжка дегендей, раковина, бытовой техника, жақында қостық. Бытовой техника, вытяжка бар, бытовой техника, встроенный техниканың барлығы бар. Холодильник, посудомойка, газовая плита, поверхность, электрическая поверхность, духовой шкаф, микроволновка деген кухняға қойылатын заттың бәрі бізде өзімізде бар. Бірақ клиенттің қалауының өзінде, ол басқа жерден алады или неден алады. Бірақ бізде складской программа, как бы рыночныймен салыстырған кезде 10% төмен жүреді примерно. Клиент мебель таңдаған кезде неге мән беру керек? Клиент мебель таңдаған кезде мен ойлаймын, негізі бірінші опыт работы. Ол қанша жылдан бері жұмыс істеп келе жатыр. Инстаграмын көру керек, мысалы, қанша жылдан бері жүргізеді, продвижениесін көру керек, мысалы, өскен ба, неғаған ба, қалай. Және офисі болу керек, обязательно келіп көру керек, договор болу керек, обязательно қолында, потому что қанша клиенттер бар, бізге келеді, маған бергенем ақша, короче, бітірмеді, ақшасы жоқ деген сияқты сондай нәрсе болады. Одан кейін цех, обязательно производственный базасы болу керек өзіне. Енді бір гараждан бастауға болады, дұрыс па? Гараждан бастауға болады. Например, ондай заказдар көп, мысалы бізге келеді клиенттер, мынандай істетемін дейді, бағаны айтасың, ол қымбат дейді. Одан кейін алады да басқа адамдарды іздейді, уже частный нелерді іздейді, гаражда істейтіндер, не алатындар, уже өзіне позволить етпейтіндер. Олар уже бізден, конечно, 30% төмендей жүреді да. Соларға істетсе, егер не алса, сояққа береді. Бірақ ол жерде бір минус, получается, олар гарантия бере алмайды. Қандай материалдан істейтін тек қана базардан арылатып жүріп көрсетеді. Прям бір жерден заказ қабылдай алмайды олар. Клиенттің жұмысы көбейеді ол жерде ше. Осы фурнитура магазин жақында ашқансыздар ғой, иә? Бұл жақында бастадық. Бұл неден шықты бізде? Клиенттер келеді, бізден сұрайды, қай жерден бытовой техника алуға болады, қандайын аламыз,
қандайын қоюға болады дегендей көп вопростар болады да. И біз непроизвольно уже амал жоқ ана совет береміз и жүгіреміз да оған. Сол үшін ойландық, неге өзімізге әкелмеске, сөйтіп пайда таппасқа дедік та. Қазір бізде полностью бытовая техника, полный комплект өзімізден Ол жерде клиенттің удобствосына, иә, клиент ары бері жүгірмейді. Біз келетінін рекомендовать етеміз, качествосын, несін бәрін түсіндіріп береміз. Как бы клиентке өте ыңғайлы да, осы жерден алып кеткенге. Қазіргі заманда негізі клиентті жалқау қылу керек та. Яғни клиент тек қана сізге ақша береді, қалған нәрсеге сіз өзіңіз жүгіретін боласыздар. Ол ашын жүгірмейсіздер. Ол арқылы жаңағы нормальный ақша жасайтын боласыздар. Дұрыс па? Иә, дұрыс. Мысалы, мынау вытяжка ғой, вытяжка қазір бұл бізде новинка болып тұр. Ташкентте шығарылады. Немецкий компания. Ташкенттен ашқан. Качествосы Италиямен бірдей болып тұр. Бізде Италияда бар, турецкийде бар. Бағасы арзан. Және де двойной движокпен алған. Мотор двойной, екі мотор бар, иә. 1200 куб тартады бұлар. Бұл 1200 деген ол максимальный оборотта, 1200 куб сағатына вытяжка. Получается, раковина тоже бәрі сіздер не аласыздар ғой, раковина? Раковина да бар, мусорное ведро, комплектующий дейді кухняға. Оның бәрін предлагать етеміз. Және мына жақта бытовой техникалар бар, варочная поверхность дейді, духовой шкаф дейді. Потом дополнительно даже вентиляционная системаға оборудованиялар бар. Көбісінде осы нелерді қолданбайды, ана гофраны былай тартқан кезде шум көбейеді. А егер пластикпен тартатын болса, шум намного меньше болады. Мыналар уже дополнительный. Дополнительный нелер. Одан кейін дополнительный голоручкалер, невидимый монтажа, одан кейін латунный профильдер қазір тренд болады ғой, трендтен қалмаймыз деп, бізде основной қазір Шымкентте осы латунды біз әкеліп жатыр қазір сатуға. Жалпы егерде мебельмен айналысқым келеді, болмаса үйренемін, болмаса жаңағы франшизасын сатып аламын десе, жаңа сіздер ондай услугалар бар ма? Так, ондай услуга жоқ, конечно, бірақ істеуге болады, егер сұраныс болса, без проблем жасап береміз сондай нәрсені. Франшизаны ойланыңыз ба негізі, Алматы қаласы болмаса сұраныс болса, Астана, жаңағы болмаса Сарыағаш, Түркістан деген дейді. Франшизасы қанша болады? Әрине, қызығатын адам болса, егер қолынан кеп тұрған, түсінетін адам болса, конечно, предлагать етуге болады. Франшиза қанша сатасыз? Қиын сұрақ екен. Егер чисто франшиза болатын болса, 5 миллион теңге шамасында мен үйретіп бере аламын. 5 миллион теңге не кіреді ішіне? 5 миллионға кіреді, получается, программалар, мебельді жүргізетін. Одан кейін алатын точкілер, қай жерде не алады, полностью несін көрсетіп береміз. Және инструменттер, қандай инструменттер керек, первоначально клиентская база шығарып береміз, қай жерден қандай не алады. Айына қанша оборот? Бізде қазір данный момент 20-25 миллион оборот месячный. Егер жаңадан бастаған болса, енді прямо сразу 20-ға шықпаса да 10-ға жетуге болады деп ойлаймын. Егер жақсы рекламамен, жақсы немен жүрсе, мысалы біздің руководствомен яқса. 20-25% таза пайда қалады, сонда есеп беріңіз, 20 миллион теңге болса, примерно 4-5 миллион теңге айына табыс табуға болады. Ал құрметті достар, яғни кез келген адам мебель бастап кетуге болады. Қанша уақытта үйренуге болады? Помощник болып шай істесе, негізі жақсы мебельші болып шығуға болады деп ойлаймын. Жақсы болмағанда да өзі жеке заказ қабылдайтын дәрежеге жеткізуге болады. Егер кішкене талпынысы болса да, сол неге іске өзінің несі болса, өнері болса дегенде бар. Мысалы ретінде егерде сізге жаңағыда біздің көрермендерден келетін болса, жаңа мені үйретіңіздер, жаңағыда цехта жүрсе, жаңа замерде жүрсе, монтажды жүрсе, үйретіп бере аласыздар ма? Бізде пробный хотя бы бір аптаға біз аламыз, қолынан тірлік келеді, келмейді тексереміз. Егер қолынан келетін бала болса, егер действительно қызығушылығы болса, неге алмасқа жұмысқа аламыз, жұмысқа үйретіп не аламыз, жұмыс емес, қаншаға оқытып бересіз? Оқытып па, үйретіп беруге ма? Жаңа үйретесіз, еще оқытасыз да? Смотря қандай комплектация дегенге, ол өзі жеке заказ алып, кәсіпкер болуға ма, жоқ тек мебельді жасап үйренуге ма деген. Енді кәсібін жасап кетуге да. Осы мысалы мебельмен айналысқысы келеді. Жаңа енді ютубта конкретно информация біле алмайсың. Неге жаңағыдай оның көптеген фишкалері бар, жаңағыдай секреттері бар ғой, дұрыс па? Жаңа оны қалай есептеу керек екенін,
қалай жаңағыдай чтобы ошибаться етпеу үшін мысалы кез келген мебельді кескен кезде оны жаңағыдай миллиметрге ошибка кететін болса уже болды жарамайды ол материал, дұрыс па? Сол сияқты соған үйретіп, мен мысалы сізге шәкірт болып келдім. Қанша үйретіп бересіз? Мен қасыңызда жаңағыдай мен ынталым бар, жаңағыдай бір айда үйрете аласыз ба? Мен сізге мен бір айда үйрете аламын, бірақ опять же не ғой, бізде производство қанша деген уақыт деген тығыз да. Мен тек бағана франшиза жөнінде егер не алса үйретіп бере аламын. Егер бағанағыдай жеке адам тек мебельщикті үйрету ретінде маған жеке келетін болса, онда мен оған уақытымды бөле алмаймын, шын айтқанда. Түсінікті. Әке, осы 2022 жылда қандай мебельдер жаңа жалпы трендте? Қазір тренд бізде қатты өзгеріп жатыр. Бұрын кездері 2-3 жылға дейін бір тренд тұратын еді бізде. Қазір уже жарты ай сайын, бір ай сайын даже ауысып кетіп жатыр дегендей бар ғой. Бірақ енді основной қазір бізде минимализм қатты жүріп жатыр. Без ручки дейді көбісі, тегіс фасадтар, максимально минимализм. Одан кейін сәл современная классика деген бар. Енді Шымкент сәл русскішті жақсы көреді ғой. Мысалы үшін современная классика именно Шымкентте сәл минимализммен басымдарақ жүріп жатыр. Басқа Алматы, басқа қалаларды қарасақ, минимализм көбірек жүреді, чем современная классикадан қарағанда. И және бұрыннан келе жатқан классикалы, где-то 20%, 10% әлі де классика істелетіндер бар. Осы офис келген кезде осы мебель жасап жатыр екенсіз? Бұл осы уже дайын. Жаңа клиент уже алып қойған заказ. Қазір уже почти дайын ғой, иә? Бұл уже дайын болғанда істелген жоқ, бірақ алып қойған заказ. Получается, бұл жерде классика бағана айтқан екін бір заказы бере бермейді, классиканы өзі жақсы көретін адамдар да. Бұл мебель примерно қазір 3,5 миллионға шығып тұр. Бұл жерде холодильник, пенал отдельно, получается, остров бар отыратыны, және кухонная зона отдельно да. Потолыққа дейін бұл жерде 320 биік короналармен және мынандай капительдермен әрленген да, классикалық нелермен. Сол үшін бұл жерде сәл қымбаттау жүреді. Және де 3D визуалға бұл, иә? 3D визуализация, осы программамен ұстамыз бізде. Және бұдан 3D Max деген программа бар. Омен сәл ұзақтау жұмыс кетеді. Более досконально ол жерде каждый детальді көрсетуге болады да. Анау основной бір общий видті көрсетуге. Және менің примерно 90% мебельщиктер осы программаны қолданады. Өйткені сызуға жеңіл және қолдануға оңай. Потому что мысалы бір күнде 3 клиент звондайды, 3 клиентке ертесіне еске сызу керек. 3D Max'та ол мүмкін емес. Сол үшін осы программаға жүгінеміз көбісіміз. Осы мысалы қанша 16 жыл болды дедіңіз ба мебельмен айналысқан? Мебель саласында 16 жыл болды жүргенде. Қанша жыл ошибка кетті? Есептедіңіз ба? Ошибка постоянно болады, әлі де болады. Ол бізде обновление келе береді, ол ошибка болмайды деп айта алмаймын. Например, новый продукттер шығады, мысалы кварцевый камендер шығады. Кварцевый камендер шов көрінеді, например. Бірінші қойғанда білмейсің, қойған кезде көресің, мынада шов болады екен. Одан кейін ол хрупкий болады. Например, балдар істеп атып, установка аппаратын кезде сындырып алған кездер болды. Ол басқаша да уже. Сондай ошибкалар по-любому болады. Без ошибки. Мен бұл сұрақты не үшін қойдым? Жалпы, егер франшиза сатып алатын болсаңыз, мысалы 16 жыл кетірмей, болмаса 6 жыл кетірмей, лучше 2 ай уақыт кетіріп, франшиза дайын сатып алып, дұрыс па? Ол кезде намного көп өтеді. Мен уже скорость. Мысалы, мен бір рет сындырып алдым ба, мен уже білем қандай материал предлагать ету керек екен да, демек. Сондай сияқты нелер да, мысалы фурнитуранда мысалы қай нелер фурнитуралар жақсы өтеді, қай фурнитураны қойған желательно сондай, қайға качествоға заказ, гарантия бере аласың дегенде да. Циклон қайдан заказ бересің, ручкаларды қайдан алуға болады, бытовой техниканың складтары қайда болады. Сол информацияны толық алып бере аламын. Конечно, бізде Шымкент, білесің, пысық халық қой. Енді Шымкентте бұл тема жүрмеуі мүмкін да. Басқа қалаларға, конечно, Түркістан, Қызылорда дегенге өте нарық бос қой негізі. Иә, нарық бос. Ойға өте приемлемый бизнес деп ойлаймын, осы мебель саласы. Және де мысалы мебель уже дайын, мебель дайындап қойғансыздар, бірақ клиентке біткен кезде ұнамай қалып, болмаса жаңағы қабылдамай қалған кезде болған ба? Жоқ, бұрын болған. Ол кезде визуализация дұрыс емес дегенде, кесілетін нәрселер дұрыс емес, договор может дұрыс емес болған нәрселер болды. Бағана фурнитурадан көп шатысатынбыз, қазір білім деп атқаным сол ғой. Ол кезде китайский те қолданатынбыз, австрийский те қолданатынбыз, бәрін көрсетеміз. Кейде китайский есептейміз, апарып бересің, клиент мен австрийский көрсеткен едің ғой дегендей нелер болады, шатақтар болады да. Вот сондай болған. Қазір тек қана білім, бізде договор бәрі көрсетіледі.
как бы ұнамай қалды деген нәрсе болған емес бізде. Шын айтайын, қазіргі возрод деген нәрсе Құдайға шүкір ондай өйткені нәрсе ол жоқ. уже тәжірибе бар уровеніміз- уже. Иә, тәжірибе бар, біздің уровеніміз өскені да, уже мастерлерінде менде 10-15 жылдан бері істеп келе жатқан мастерлер, өзіммен бірге бастаған балалар. Вообще, как бы біткеннен кейін мебельден ешқандай жалоб жоқ. Ешқандай жалоб жоқ. Құрметті клиенттер, құрметті жаңағыдай біздің достар, подписчиктер, көрермендер, жаңағыдай егерде мебельмен айналысамын десеңіздер, дайын франшизаны сатып алуға болады. Төменде номер тастап кететін боламыз, Instagram парақшаны тастап кететін боламыз. Не дейді андай уақытты кетіргенше одан да сатып алып, и ровно не дейді скоростьпен ертерек жүрген жақсы. Қазір жаңағы тастармен столешницалармен таныстырып кетсеңіз, столешницаның өзі қанша түрлері бар? Столешница рынокта қазір почти 8-10 түрі бар. Негізі акриловый камень дейді, кварцевый камень дейді, керамика дейді, ДСП столешница дейді, одан кейін покрытие феникс дейді, ДСП-дан істейтін столешницалар бар. Негізі каменный, натуральный каменный столешница дейді, сол сияқты нелер көп та. Бірақ оның ішінде оптимально, мысалы, көп қолданылатын материалдардан таныстырып кетейін, примерно. Оның ішінде, мысалы, Samsung-тың Staron тасының несі, основной бізде ходовой камень болады, бұл акриловый камень деп аталады. Бұл жерде қазір жаңадан мраморный текстураларда шықты қазір, под мрамор имитация жасағандар да. Конечно, бірақ одан қазір Keystone деген компания осып баратыр, потому что бұларда более уже очертаниялар мраморға көбірек келетін нелер тастар шығып жатыр да бұлардың. Осылар бізде ходовой болып жатыр қазір. Черныйдың, мысалы, мрамормен Бәрі мрамор ғой, а? Иә, под мрамор, имитация мрамора получается. Бұлар өте неге төзімді, суға төзімді получается. Одан кейін істелген кезде столешница шов көрінбейді. Неге обработкаға өте ыңғайлы материал да, и виды как бы натуральный каменный видін береді. Бір ғана минус, бұда, например, 10 жыл ұстасаңыз, кухняны кішкене царапиналар пайда болуы мүмкін. Сол ғана минус болады бұларда. Содан кейін кейбіреулер бар, қазір мысалы уже бұны опыттан қолданып өткізгеннен кейін көреді уже сарапат етілетін алатын, уже кейінгі клиенттер бізде уже сырылмайтын материал сұрап жатыр да. Сырылмайтын материал ретінде біз уже мына материалдарды предлагать етіп жатыр. Бұлар уже кварц деп аталады. Конечно. Мынау мрамор, бұл кварц, иә? Жоқ, мынау искусственный камень. Акриловый камень деп айтады. Бұл Мынау да акриловый камень. Мынау кварц. Кварцтың преимуществосы ізі қалды, сүртсеңіз, уже несінің бәрі кетеді. Сырылмайды. Бетінде прям нан турап, бағанағыдай бірдеңке турап, жұмыс істей беруге болады да, кварцтың преимуществосы. Бірақ бұда бір минус, обработка кезінде шовтар көрінеді. И және бұны жасайтын кезде, мына акриловый каменьді обычный пиламен кесетін болса, мынаны тек каменный немен кесесіздер. Обработкасы өте ауыр болады да. Сондықтан кварц сәл қымбат жүреді. Бұлар $600 басталады. Квадратный метрі тастың өзінің. Это без работы, без ничего. Не квадратный метр, а один лист. Листтің размері 1,5 метрге 3,6 ұзындығы. Егер квадратный метрмен санайтын болсақ, погонный метр есептеледі кухняда. Примерно 150-ден басталады бұл кварцевый камендер. бұл бізде Шымкентте бар ма? Шымкентте қазір жүріп жатыр, басқа түрлі фирмалар бар, конечно, бірақ қатты трендте деп айта алмаймын Шымкентте, потому что бағасы сәл қымбаттау. Енді қазір бұған заменаға керамика деген шығып жатыр. Керамиканы мен өзім іздеп не қылдым, Алматыдан бір фирманы таптым. Құдай қаласа образцтерін жібереді. Ол керамикада уже беті 100% сызылмайды. Вообще царапина болмайды. Вообще царапина болады. Например, мынау по шкале Мауса дейді ғой, твердость жағынан. Стекломен сәйкес болса, стекло примерно 7, да? Керамика уже 8-9-ға кетеді. Получается, оған вообще царапина түспейді. Және де оның толщинасы сәл жіңішке болады. Получается, обработка ете оңай болады деген сөз, да? И жеңілдеу болады көтергенге. Енді болашақ негізі керамикада деп ойлаймын, өйткені российский компанияның бәрі уже сол керамикаға өтіп кеткен уже. Керемет. Мен енді мысалы мынаның бәрі информация қанша уақыт, қанша не керек деймін да. И мягкий мебельмен айналысасыздар деймін, бұл?
мягкий мебель болғанда бізде комплектующий дейді ғой, мысалы кроваттар болады, прям диван жасамасақ та пуфиктер болады. Соған бізде бір мастер бар өзімізде, неде штатта, сол мастерге береміз. Бағана диван не жасайтын болсақ, ол уже үлкен басқа цех, производственный цехты требовать етеді да. Сол үшін пока біз оған кірісіп отқан жоқпыз. Негізі маталар дайындап клиенттерге ыңғайлы ғой бізде, получается. Клиент барып аняқа бар мата таңдамайды, осы жерден таңдап бәрін төлеп осы жақтан алып кетеді. Егер де мысалы таппай жүрсе, осы кварцты айтып кеттіңіз бағанағыдай, имитация камня, негізі жеткізіп бере аласыздар ма? Жаңа клиенттерге егер де сізге сұраныс келсе, жаңа осындай маған топ беріңіздер деп топ бере аласыздар ма? Әрине, және көмектесеміз ол жағынан. Лидер комфорттың цехына келдік. Көріп тұрғандарыңыздай жұмыс қызып жатыр, значит клиент бар. Кеттік цехты көреміз. Құрметті достар, мына мебель құрастыруға үйреніп жатырмыз. Мына Есбол мырза бізге үйретіп жатыр. Дым қиындығы жоқ екен. Самый главный размерлері тура келсе болды екен. Осындай бір инструменттер, енді шли бұнандай цех керек жоқ. Алғашқы жалпы сіздерге бірінші заказ керек, одан кейін не дейді, бірінші клиент керек, мынандай инструменттер керек, и кішігірім бір гараж болса болды, иә? Біз өзімізде гараждан бастағанбыз. Гараждан бастағансыздар ғой? Маша, Аллах берекесін берсін. Мына жерде негізі жалпы құрастыратын жер, получается? Иә, бұл жерде мебельді құрап. Мына құрастырады. Иә, бұл жақта да құрастырады. Бұл жерде құлтап кетіпті, монтажға кетіп қалған екен балдар. Бұл жерде не дейді андай? Қымбат құралдар бар екен, сол таппай қалдық. Мынау қандай мебель бұл? Бұл детский комнатаға арналған мебель. Бұл жерде, яғни мебель стройный да, сондықтан уже биік, потолокқа дейін болады, төбінен астыға дейін. Қазір мынаның фасадный частьтері, беттері жоғарыда красителіп жатыр. Но енді установкаға дайын, беті қалай дайын болады? Клиентіне не алып шығарамыз. Уже просто есік қойылса болды ғой, иә? Иә, есік қойылады, уже алынып бармайды. Мына жер бұл малярный цех. Бұл жерде яғни барлығы красие етіліп, грунтовка шашылады. Мына қазір мыналардың бәрі грунтовка шашылды. Яғни ол грунтовка не үшін шашылады? Мыналардың каждый ағаштың, МДФ-тің түктері болады, сол түктерін алу үшін жасалынады. Бұл бір этап емес, бірнеше этап жүреді. Бұл жерде мысалға мына қазір не алғаннан кейін бұлар үшкірт етіліп, қайтадан үшкіртшіктерге қайтадан үшкірт етіп, бір 7-8 этап өтеді осылай. Кәдімгі ағаш екен. Иә, ағаштан. Мына жаңағы не? Есіктер ғой жаңағы, иә? Жоқ, бұл, иә, сол есіктер ғой, кухняның шеттері, мынау мысалға тумба под ТВ, пластикалық түрдегі. Алды осы, қазір үшкірт етіліп, не қылып жатыр. Кухняның получается төбесінде тұрады ғой бұл, иә? Жоқ, бұл кухня емес, бұл телевизор қоятын подставка ғой. Бұл наоборот тұрады, мынау беті, мына жерде қазір есіктер де бар, іште тұр. Солардың бәрі қойылады. Осылай красиво етіліп болғаннан кейін, ары қарай неге өтеді. Мына екі бөлмеде пеш қойып, не алып қойып қойғанбыз, сол жақта арнайы жаңағы мынау себілген заттар сояққа кіріп, кебеді. Кепкеннен кейін барып неге алып бармады. Бұл қандай материал? Мынау, бұл МДФ, бұл красиво етіліп жатыр. А бетіне айтылған шпон материал жапсырылады. Яғни жұқа сұлы ағаш жапсырылады. Мына бүйтіп қарасаңыз, уже ағаштың эффектісін беріп тұр да. Бірақ өзі основасы МДФ. Мыналар, бұлар ағаштан жасалады. Бұлар енді основной Түркияда неден готовый күйде келеді да. Бұлар енді основасы ағаштан. Резиновайлар да бар. Краска шашып болғаннан кейін, осыяға келіп, свет жағылып, светке ыңғайлы болып қойылады. Бағана мен үйреніп жатқан едім. Мебель ашсаңыздар, осындай партак жерлерін бәрін үшкірт етесіздер. Иә, бұл жерде жаңағы әрбір тесіктері болсын, қисығы болсын, свет жағылғаннан кейін әр краскадан кейін өзі көрінеді да. Бұл автомобильный үшкірткі жағылама берге сонда? Или өзін? Автомобильный емес, кәдімгі деревянный жағылады. Кейбір жерлерге, үлкен нелерге автомобильный да жағады. Краскасы бар? Жоқ, несі да? Шпаклептілері. Краскілер, ол специально деревянный краскілер бар. Итальянский, турецкий. Аслында негізі өлім барлығы байқасам Турциядан, Италиядан, иә? Иә, сол жақтан келеді. Өйткені бізде российский нелерді қолданып көрдік, бірақ олардың нелері кішкене сәл төмендеу да. Качествосы ма? Иә, сапасы, мысалы, оның жұмыс істеудің өзі олармен қиындау да бәрі.
Бізде өзімізде бұндай өнімдер шықпай ма сонда Қазақстанда? Қазақстанда енді әзірге краска не именно деревоға арналған краскалар жоқ әзірге. Баяғыда біз мынандай пываглимен бүйтіп жағатын едік қой. Пываглимен ағашты араластырып Қазір негізі шпаклерлер бар ғой. Негізі қазір нағыз бизнесменге жаңағыдай бизнес жасауға, кез келген кәсіп жасауға бәрі нәрсе бар ғой. Барлық нәрсе бар. Именно спрос та көп та, мысалға мына заттардың бәрін бізде шығарса, алуға болады да. Бұл да мысалға қатты Бұл российский деп ойлаймын да. Мысалға мынау шкуркілерде мысалға біз бұл мынау турецкий да алыныватқан. Шкуркілер қайдан келеді мыналар? Олар турецкий мысалға қолданады. В общем, бізге ештеңе шығармай қойып. Шығарса болады да мысалға. Бізде шығып жатыр мысалға мынау сияқты заттар шығып жатыр да. Бұның мысалға қарапайым астына губка жапсыруға да болады ғой. Сол да. Значит, нерде клейде, шкуркаде, ағаштың өзі де бәрі, в общем, шетелден келеді ғой, шын. Шетелден келеді. Біз только бізде ештеңе өндірмейді. Иә, өндірмейді. Біз тек қана Біз тек қана мебель жинаймыз ол кезде. Мынау пеш қойылған. Осы жерде су жүреді. Ана жақта краскілерін кигеннен кейін, лақталғаннан кейін, осы жерде кебеді, яғни краскілері, нелері кеуі дайын болған кезде уже мастерлерге беріп, осы жерден сырттан орап алып шығады. Қанша күнде кебеді сонда берді? Әрі несіне қарай ғой, мысалға лактар көбінесе 1,5 күн тұру керек та, 1,5 сутка. Ал грунтовкілер 12 сағат 1 суткаде кеуіп уже дайын болады. Келесі этапқа дайын бола береді тоже. Мысалға грунты 3 этап жүретін болса, уже келесі күні қайтадан шкуркеге беріп, қайтадан этап жүреді. Жақсы. Бізде асандай затты басқа кесіп келеді. Бұл жерде жаңағы ламинаттарды, ДСП-ларды үлкен низкий келеді, мысалға мыналар болып, соған бұл жерде размерлерімен кеседі. Ал мына станокта жаңағы оюлар бар, мысалға ана шетіне қағылатын, болмаса корона сияқты ойылатын бар, өзі мына пышақтары, фрезалары ауысады. Вот сол нәрселерді шығарады. Мына іште, яғни черновой корпус жиналады. Жаңағы мысалға бәрі МДФ-тен жиналған жерде. Бұның бағасы бұл екі станок өз комплект ғой, Комплект емес, ол отдельно сатыла береді бұлар. Отдельно сатыла. Бағасы қанша бұның? Бағасы, мына Қытайдың станогы болған екен, 600-700 мың тұрады. 700 теңге. Мынаның бағасы, бұл да бір миллион 200 мың бағасында тұрады, жаңалары да. Ал ескі қолданған аламын десе, мысалға 700 мыңға, 500 мыңға табуға болады. Мысалға мынаны 200 мыңға да табуға болады. Ол қолданғанның өзі біраз уақыт қызмет жасап береді, егер жақсыларынаса. Ал құрметті достар, бүгін тағы бір кәсіпкердің құпиясын ашуға тырыстық. Егер де жаңағыдай осы кәсіп сіздерге ұнаған болса, осы информация сізге жаңағыдай жеткілікті болса, және де мебель үйренемін, мебель санасын дамытамын дейтіндер болсаңыздар, төменге номер тастап кетеміз. Пікір жазыңыздар, лайк басыңыздар, каналымызға тіркеліңіздер. Және де бізге мотивация ретінде обязательно лайк басыңыздар. И осы видеоны мысалы кімге арналған екен репост жаңағы жіберіңіздер. WhatsApp чаттарға, болмаса жаңағы осы бала мебель айналысып жүр, болмаса қызығып жүр, осы видео оған жаңа бір түрткі болады деген үмітте жіберіңіздер. Біз сіздерге жаңағыда қандай тағы да жәрдем бере аламыз, сіздерге жаңағы қандай кәсіпке түсіруге кеңес бересіздер, обязательно комментарийге басыңыздар. И және де бізде қандай бір минустарымыз болса, обязательно жазып кетіңіздер. Біздің каналымызға тіркеліп көріп жатқандарыңызға рахмет. Қазақстанның кәсіптері жана берсін.